өмір болғаннан кейін әртүрлі проблемалар болады. Сонда Мәшһүр атамыз айтады, негізі бұл дүние дейді, бір қап-қараңғы нәрсе дейді, дүние. Кейде болады ғой, мысалы, адамда қайғы болады, қасірет болады, жеке басына түскен қасіреттер болады, біреудің баласы қайтыс болады, біреудің туысқаны қайтыс болады, біреу ауруға ұшырайды деген сияқты. Сонда дүние қап-қараңғы болып кетеді ғой. Көп адамдар басын көтере алмай қалатын сол екен ғой. Дүние қап-қараңғы болып кетеді. Сонда Мәшһүр бұл дүние өзі дейді, қараңыз, қап-қараңғы дүние дейді, қап-қараңғы. Оны жарық қылып тұрған сөз дейді. Сонда баяғыда Сандыбайдың Ерден деген кісі болған ғой. Сандыбайды мыңдайдаған бай ғой. Соның ол Ерден, ол да мыңдайдаған бай. Соны жалғыз ұл қайтыс болған ғой. Сонда қап-қараңғы болып кеткен ғой, басын көтере алмай жатып қалып дейді. Бір ай басын көтермей жатқан ғой. Анау келеді жұбатады тұрмайды, мынау келеді жұбатады тұрмайды. Сонда бір биге барып дейді, ей, Ерден, басыңды көтер жерден. Мейманасың тасайын деген екенсің. Сен түгілі мыңдайдаған әкең Сандыбай да қара жердің қойнына кірген. Басыңды көтер жер дегенде атып тұрыпты ғой. Туф, осындай сөз айтатын адамды күтіп жатыр едім деп айтты. Енді басыңды көтерттің ғой, енді тұрғызып кет деген ғой. Енді тұрғызып кет. Міне бидің негізі қызметі осы. Түсінесіз бе? Анау қайғы басқан, қасірет басқан адамдарды тұрғызу, басын көтеру. Түсінесіз бе? Негізі қызметі осы. Соны биге айтады ғой. Соны анау ол енді екінші мәселе, жаңағы тұрғызып кет дегенде осы мынау үйшінің ішінде өгіз би деген болған екен. Сол өгіз би баласы қайтыс болып, жалғыз баласы. Мен қалай аңырасам, жазылық ол. Жан жоңына солай аңырасын деп, бүкіл малдың төлінен айырып, малды бір жағаға, төлдерін екінші жаққа айырып тастаған. Өзі жатып апты, басын көтермей. Содан шоң би келеді ғой. Шоң би келеді арқадан. Мына шоң Торғайғыр. Едіге бидің ұлдары ғой. Ей, не отыр бұл ауылда дейді. Сол өгіз бидің қызын кім алады? Сүйіндік алады негізі. Ол құдалығы бар. Содан осындай бір біздің ханымыздың баласы өліп, сол мен қалай зарласам, мынау жан-жануардың бәрі осылай зарласын деп, осындай малдар төлінен бөліп тастады. Сол айғай-шу дейді. Хандарың өзі мұсылман ба дейді. Мұсылман дейді. Жақсы, мені алып барың дейді. Сосын барады, баса жатыр дейді. Сосын айтты дейді. Алтын сұңқар аспанға ұшты. Алтын қоңырау жерге түсті. Құдайдың жабдығы саған түсті. Мойның жуан көтересің дегенде басын көтеріп дейді. Алтын сұңқар аспанға ұшты. Алтын қоңырау жерге түсті. Құдайдың жабдығы саған түсті. Мойның жуан көтересің дейді ғой. Көтермелейді ғой. Басын көтерді дейді. Кімсің дейді ғой. Енді айт дейді. Мен басымды көтердім, енді мен тұрғызып кет дейді ғой. Сонда айтады, бұл қайғың қайда қалады дейді. Қыран құстың қияғында қалады, тұлпараттың тұяғында қалады. Кермаралда керіліп, аяғын басуға ерінген сұлудың құшағында қалады. Жылап аққан судың жағасында қалады дегенде атып тұрып дейді ғой. Міне бидің негіз қызметі осы. Анау қап-қараңғы дүниені жарық қылу. Керемет айтылған. Мына кісінің сұрақтары орынды, енді соған не қылсаңыз тағы екінші сұрақ. Енді сонда негізі би деген сол халықты енді билеу ғой. Билеу дегеніміз мынау өзі халықты бағу керек қой, бағу керек. Түсінесіз бе? Халықты бағу керек. Мысалы, бағу деген сөздің өзі түрі. Мысалы, мынау Абай елге бағым жоқ деп бас тартады. Елге бағым жоқ дейді. Неге? Өйткені елді бағу үшін елдің өз ырқы өзінде болу керек екен. Абайдың заманында халық қазақ өз ырқынан айырылып қалды. Яғни орыстың боданы болды. Сонда Абай айтады, өздеріңді ел болады деп айта алмаймын. Өз қолынан кеткен соң енді өз ырқың дейді. Аузымен орақ ұрған өңкей қыртын, бас-басына би болған өңкей қиқым. Мінекей бұзған жоқ па елдің сыйқын дейді. Сонда бидің екінші бір қызметі елді бағу.
Бағу дегеніміз қазақ айтады, бақпаса мал кетеді, қарамаса қатын кетеді дейді. Бағу дегеніміз мынау дәнді жерге сеуіп, құнарлы жерге өсіріп, оны тыңайтқышпен тыңайтып, су құйып, баптап, өсіріп шығарған адамды қазақ бағбан дейді. Жеміс пе? Сол бағбан түбі бағудан шыққан. Сонда елді бағпаса, ел өмір сүре алмайды екен ғой. Сол елді бағатын қазақта билер болған бұрын. Ол ел бидің екінші бір қызметі. Елді бағу. Елді бағу үшін енді адам бірінші өзін билеу керек. Мәшһүр айтады, ашық айтады. Ер жігіт бірінші отбасын жағу керек дейді. Өз нәпсіне ие болып, қазақ сөз бар ғой, арғымақ белгісі дейді. Арғымақ аттың белгісі құйрық жалы дейді. Әрі жібек, әрі пұл. Ер жігіттің белгісі түзде мырза, үйде құл дейді. Түзде мырза, үйінде құл. Үйге жағу керек. Ал жаман өз үйінде өзі қонақ дейді, қазақ айтады. Қандай сөздер? Елін отбасына жаққан ер ағайын туғанға жағады дейді одан кейін. Одан жалпы жұртқа жағады, халыққа жағады, одан кейін ғана Құдайға жағады дейді. Сол осы сатылардан өткен адам би болады. Сол би деген сол өзін билеген, өзін нәпсін билеген, өзінің құмарлықтарын билеген, әділ. Жаңағыда Ақтанберді жырау айтады ғой. Әділ туған жақсыға екі даугер жүгінсе, тізесін қисық бұрмаса, асылдығы білінер дейді. Тізесін қисық бұрмаса дейді. Сондан бидің өзі қызметі қандай дегенде, би дегеніміз сол қазіргі заманда енді негізі былай ғой. Кунг-фудзы айтады ғой. Кунг-фудзы деген Қытайдың хакімі. Абай сияқты, Кунг-фудзы. Сол Кунг-фудзы айтады. Заңмен басқарсан. Заң деген негізінен жасанды нәрсе, қолдан жасалған. Заңмен басқарсан, жазамен жасқасан, халық тітіреп тұрады, бірақ ұятын жоғалтады дейді. Қалай заңмен басқарсан? Заңмен басқарсан, жазамен жасқасаң, халық тітіреп тұрады дейді. Қалшылдап тұрады. Қорқып тұрады, қорқақ сөз. Бірақ ұятын жоғалтады дейді. Мысалы, бізде қалай мысалы? Заңмен басқарып жатыр, әкесімен баласы соттасып жатыр, шешесімен қызы соттасып жатыр, ағайын туған соттасып жатыр. Не ұят қалады? Бір-бірін қазір заңмен қорқытады, соттаймын деп қорқытады, жазамен жасқайды. Қандай ұят қалады? Сонда Кунг-фудзы айтады сөйтіп. Заңмен басқарсан, жазамен жасқасаң, халық тітіреп тұрады, бірақ ұятын жоғалтады дейді. Ұят кеткеннен кейін болды ғой? Бітті, одан кейін ол халық емес қой. Ол тобыр. Тобыр айналады. Сонда айтады. Енді ақ жолмен басқарсаң дейді. Құдайдың жолымен. Ақ жол дейді ғой. Оларда Қытайда дао дейді, ақ жолды. Дао. Ақ жолмен басқарсаң, дәстүрімен жасқасаң дейді. Қараса, халық бағынады, құлды құрады дейді. Ел біреп тұрады, ұятын жоғалтпайды дейді. Би деген сол. Би қазақтың проблемасын заңға жеткізбей, сотқа жеткізбей шешу. Халықтың ұятын сақтап қалу. Ең керемет айтылды. Ең керемет, өте тамаша айтылған сөз.